Автор Молдашев Кайрат Болатулы. Дереккөз Казахстан Республикасы Білім және Ғылым министрінің блог-платформасы. Санат Білім беру. Құрметті Ерлан Кенжеғалиұлы, біз болашақ бағдарламасының докторант түлектеріміз. Дипломдарымыздың Қазақстанда нострификациялануымен мойындалуына қатысты мәселенің басын ашып беруіңізді сұраймыз. Қазақстан Республикасы білім туралы заңына сәйкес халықаралық болашақ стипендиясының иегерлеріне шетелдік жоғары оқу орындары, ғылыми орталықтар мен зертханаларынан берілген білім алғандығы жөніндегі құжаттар еш нострификациясыз Қазақстан Республикасында мойындалады. Алайда Қазақстан Республикасы жоғарғы оқу орындарына аккредитациялау кезінде тексеруші мекемелер олардың мойындалғаны жөніндегі құжатты талап етуде. Білім туралы заңының осы ережесін анықтап берсеңіз. Сондай-ақ, аккредитация өткізуші мекемелердің бұл құжатты талап етуі заңды ма? Құрметті Қайрат Болатұлы, Қазақстан Республикасы білім туралы заңының 39-шы бап, 5-ші тармағына сәйкес Қазақстан Республикасы азаматы болып табылатын халықаралық болашақ бағдарламасының қатысушылары шетелдік жоғары оқу орындарынан, ғылыми орталықтарымен, зертханаларынан алған білім туралы құжаты еш нақтылау процедурасынан өтпей-ақ және нострификациясыз Қазақстан Республикасында мойындалады. Осыған сәйкес кеңесте диссертация сараптамасы өткізілмейді. Болашақ бағдарламасы мен үшін үлкен мүмкіндіктерді ашты деп ойлаймын. Өткені мен оқып келген университет әлемде сол университеттердің қатарында 4-ші орында. Сондықтан мен алған білімдерім осы елімде өте қажет деп ойлаймын. Біз қазір осы қонақжайлық саласындағы бизнесті ашып, консалтинг, тренингтер өткіземіз.